Қазақстанда 12 Қасым Жомарт, 1 Путин, 1 Трамп және 8 Байден тұрады. Елімізде жаңа туған нәрестелерге саяси қайраткерлердің есімін беру сәнге айналған. Я қазір есім қоюда шекара жоқ, тіпті азан шақырып қойған атты өсегелі ауыстыра салуда мәселе емес. Осылайша жыл сайын 10 мыңға жуық адам аты жөніне өзгерсеңіз екен. Бұл қаншалықты дұрыс? Тақырыпты тілшіміз Мөлдір Жақан өрбітсін. Мәссаған. Мне қызық. Лейла, успокойтесь. Мына сериясы тіпті ұнап жатыр маған. Алло. О, сіңілім дүниеге келді ма? Құттықтаймын, бауы берік болсын. Есімің дейсің бе? Есімің қалай қойсақ екен? Хюрем деп қояйық. Я перзентерне сүйікті сериалындағы кейіпкерлердің есімін беріп жатқандар да аз емес. Бірін Хюрем атаса, екіншісін Дейенерис деп жатады. Ал ол бала ер жетіп, ес білген соң есіміне разы бола ма, жоқ па, кейбір ата-аналарды бұл қызықтырмайтын тәрізді. Елорда тұрғыны Бегім Досжанға анасы одан кейін ұл тусын деген ырыммен Ұлжалғас деген есім берген. Айналасындағылар Ұлжан деп атаған. Алайда үйдегі 5 қыздың кенжесі бұл есімнің өміріне жағымсыз әсер еткенін айтады. Сөйтіп былтыр 30-дан асқан шағында азан шақырып Бегім деген есімге ие болды. Қызым туғаннан кейін оған өзім сияқты мықты еркісілерге де дес беретін, еркісілердің қолынан келмейтін нәрселерді істеп кететін қасиеттерімнің оған берілгенін қаламадым. Себебі әйел адам табиғатымен, жаралтылысымен өте нәзік, сүйкімді, мейірімді сондай болу керек. Ондай қасиетті өзімде параллельно дамытып жүрдім. Және де түбегейлі осы мінезіме әсер еткен есімді де өзгертуге шешім қабылдадым. Есіміне көңілі толмай жүргендер заң жүзінде өзі қалаған есімді таңдап алуға құқылы. Жыл сайын елімізде 10 мыңға жуық адам аты жөніне өзгеріс енгізеді. 10 жасқа дейінгі баланың аты жөнін өзгерту ата-анасының өтініш жазуының негізінде жүзеге асырылады. Ал 10 жастан асқаннан кейін баланың келісімі сұралады. Ал 16 жастан кейін бала өз еркімен өтініш жазу арқылы аты жөніне өзгерістер енгізе алады. Бірақ бұл дегеніміз адамның аты өзгерсе, оның жеке сәйкестендіру нөмірі барлығы өзгеріп кетеді дегенді білдірмейді, тек қана аты жөніне өзгерістер енгізіледі. Асыл дінімізде есім ауыстыруға тыйым салынбаған, бұл мәселеге зор мән беріледі. Тіпті дүниеге келгенде әдемі есім қою әкенің бала алдындағы ақысы саналады. Егер есімі оған ұнамай, жүйкесіне кері әсер етіп жатса, сондай басқалар күліп мазақтайтындай сондай бір жаман есімдердің бірі болса, соны ауыстыруға рұқсат береді дініміз. Ал адамның есімі сол тұрғылықты елдің дәстүріне сай, ешқандай бір теріс оғымы жоқ, бір әдемі есімдердің бірі болса, ондай есімді ауыстырғанда дініміз құптамайды. Өйткені әкеше ниеттеніп, жақсы ниетпен қойды. Халық арасында адамның есімі тағдырына әсер етеді деген ұғым қалыптасқан. Сондықтан әуел бастан сәбиге құлаққа жағымды есті есімдер қойылса игі. Мөлдір Жақан, Самат Орынбаев, Ернұр Қалелов, Астана Таймс.